әскерге барғым келді мен действительно ер адам сияқты тірлік істей аламын да. Зейнеткер Гүлмира Садықова Шымкенттегі көпқабатты үйде күзетші болып жұмыс істейді. Ол бала кезінде адамдарға қорған болуды армандаған. Еңбек жолын есепшіден бастап, салық органдарында ұзақ жыл қызмет еткен. Зейнетке шыққан соң күзет қызметіне орналасып, бала арманына қайта оралды. Мысалы күзет маған халықтың жағдайын күзетіп, соларға қорғаныш болу маған өте ұнайды. Әскерге барғым келді мен. Бірақ денсаулығым болмады, дарамады. Мысалы балдары құлап кетпеуін, бір нәрсе ұрынып қалмау, сондай жұмыстардың бәріне қорған болуы да болған ұнайды. Зейнетке шыққанда үйде отырып жиі сырқаттаныпты. Жұмысқа кіргелі бері өзін сергек сезініп, ауруымды ұмыттым дейді. Қараңғыдан қорықпайды, түнгі ауысымда тұрғын үй кешені аумағын бірнеше рет аралап шығады. Бұл жұмысқа кіріскеніне 6 айдан асыпты. Енді әйел адамы, үлкен жасыңыз үлкен, пенсиядасыз, сондай қызмет атқара аласыз ба деместен бастығым қабылдап, мені сізге сенеміз деп сенім артқан екен. Ұнады. Мен действительно ер адам сияқты тірлік істей аламын да. Гүлмира апаны тұрғындар қатты жақсы көреді, көрінбей қалса іздейді, көрсе қуанады. Өзі де олардың ықыласына бөленіп жүргеніне разы. 3 баласы мен немерелері бар. Бос уақытында немерелеріне қарайды. Денсаулығым жараса, тұрғындардың тыныштығына жауапты осы жұмысымды әлі де жалғастырамын дейді.